Тұңғыш президент күнін Сары сұлықтар да атап өтті. Аудандық мәдениет үйінде рухы бегелімді бекке бастар ел басатты салтанатты жиын өтті. Мерекелік басқосуда Сарысу ауданының әкімі Балабек Нарбаевта сөз сөйледі. Өз сөзінде тәуелсіз еліміздің 26 жылда жеткен жетістіктеріне тоқталды. Қазіргі таңда Қазақстанымыз қарыштап дамып, экономикамыз өріс жая өсіп келеді. Осының барлығы елбасымыздың арқасы, деді аудан әкімі. Содан соң мерекелік кеште ауданның әлеуметтік экономикалық дамуына үлес қосқан бірқатар азаматтар аудан әкімінің құрмет грамотасымен, аудандық мәслихаттың және Нұр Отан партиясы аудандық филиалының алғыс хаттарымен марапатталды. Дәл осы мәтінде Мысықбаев Марсағали Тұрарұлы, Тұрар ИКФ жауапкершілік шектеулі серіктестігінің директоры. Елбасының құрметіне арналған мереке Қордай ауданында да ұйымдастырылды. Аудан әкімі Байтөле Болатбек қордайлықтарды тұңғыш президент күнімен құттықтап, еңбектеріне толағай табыс тіледі. Ауданға еңбегі сіңген азаматтарға арнайы грамоталар табысталды. Ал жиын соңы аудан өнерпаздарының концерттік бағдарламасына ұласты. Келбет Шәмші, Әділет Батанов, 77 News.